Атырау облысына қарасты Құлсары қаласында демеушілер есебінен салынған екі бірдей балабақша екі жыл өтпей жатып жұмысын тоқтатты. Қос нысанның әрқайсысы игілік бағдарламасы аясында 1 миллиард 128 миллион теңгеге салынған. Бөбек жайлардың сапасы сыр бергендіктен жабудан басқа амал қалмапты. Жандос Темірғали сабақтайды. Балабақшылардың әрғайсы 290 орынға арналған. Екі бөбек жайында сырты бүтін болғанмен іші түтін. Қабырғасы қақырап іргесі сөгілген, едені де шөге бастаған. Жауын шашын болса жертөле бірден кілкіп кетеді. Жерасты суының жиі көтерілуі құрылыстың іргесін мүжіп жіберген. Себебі қос нысанда сордың орнына салынған. Мынаң бәрі дұрыс қой. Біз қазір өркен балабақшасындамыз. Бұл бүлдіршіндердің жуынатын бөлмесі. Мына қабырға төбеден ажырап кеткен, салдарынан екінші қабаттағы жарық бері қарай түсіп тұр. Жылдан жылға қайталануына қарағанда, биылғы несі ұлғайып кетті. Бұл уже жеңіл-желпі жөндеуге келмейді. Шағымдандық. Мердігер мекеме келіп жасады. Жөндеу жұмыстарын бірақ қайталап тұр. Ал бұл әсем екі балабақшасы. Мұнда да жөндеу жұмыстары жүргізілген. Алайда нәтиже жоқ. Едені күннен күнге отырып барады. Баспалдақтың астынан басталған жарық осы жерге дейін жағалап келеді де, сосын кіреберіске барады. Кіреберістен үйдің жастығынан кіреберісіне дейін жалғасады. Қалалық билік қателіктің әуел баста жобалаудан кеткенін айтады, бірақ нақты қай тараптың кінәлі екені белгісіз. Техникалық сараптама нысан апатты жағдайда емес дейді. Алайда мәселенің мән-жайын тереңірек анықтау үшін кешенді тексеріс әлі де жүргізілуде. Жобалау жұмыстарын жүргізілген кезде қателіктер кеткен. Кім жөндейді? Оны енді алдағы уақытта жобалау сметалық құжаттар жасалықталып, құжаттамалар содан кейін белгілі болады. Қазір әкімдік тарапынан арнайы жұмыс тобы құрылды. Уақытша жабылған екі бөбек жайдың кезекші тобындағы бүлдіршіндері өзге балабақшаға ауыстырылды. Құрылыстан шыққан ақаудың нақты қашан қалпына келтірілетіні әзірге белгісіз. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Атырау телеарнасы, Құлсары қаласынан.